Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы жылу сәуле шығару фотоэффекті комптың эффектісі. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар. Абсолют қара дененің сәуле шығару проблемалары, Стефан Больцманн заңы, ығысу заңы, кванттық гипотеза және кванттық формуласы, фотондар, энергия және жарық кванттарының импульсы, соңғы сұрақ фотоэффекті комптың эффектісі. Кванттық оптика жарықтың кванттық қасиеттері байқалатын құбылыстарды зерттейтін оптиканың бөлімі. Оптикалық сәулеленудің түрлері зат құрамына кіретін электр зарядтарының тербелістері электромагниттік жарық шығарудың алғышарттары болып табылады. Зат жарық шығарғанда энергиясын жоғалтады. Жарық шашырағанда және шағылғанда екінші ретті толқындардың пайда болуы және заттың жарық шығару ұзақтығы жарық тербеліс периодына тең уақыт аралығында болады. Егер жарық шығару жарық тербеліс периодының ұзағырақ уақытта болса, онда жарық шығарудың екі түрі бар. Бұл бірінші жылулық жарық шығару, екіншісі люминесценция. Егер жарық шығару жарық тербеліс әр толқын ұзындығы үшін дене мен сәуленудің арасындағы энергияның үлесі өзгермей қалатын күйді жүйенің тепе-теңдік күйі деп атайды. Ал қыздыру нәтижесінде дененің жарық шығаруы жылулық сәулелену деп аталады. Жылулық сәулелену жарық шығарушы денемен тепе-теңдік күйде болатын сәуленудің жалғыз түрі болып табылады. Ал жарықтың тербеліс периодынан ұзақ уақыт бойы берілген температурада дененің жылулық сәулеленуінен артық болатын тепе-теңдік емес сәулелену люминесценция деп аталады. Жарық сәулелену заттың атомдары мен молекулаларының жылулық қозғалыс энергиясы нәтижесінде орын алады. Сонымен жылулық сәуле шығару дегеніміз не? Дененің ішкі энергиясы есебінен электромагниттік толқындардың таралуы. Сәуле шығарудың тепе-теңдігі бірлік уақыт ішінде жұтылатын және шағылатын энергиялар өзара тең болады. Жарықтың шығарған діті уақыттағы энергиясына тең шаманы айтамыз, яғни F-тен DW4DT. Ал энергетикалық жарықталыну деп DW бөлінген DS4DT, яғни DS көлденең қима, DS ауданнан DT уақыт ішінде шығаратын энергиямен өлшенетін шаманы айтады. Сәуле шығару әртүрлі жиіліктегі немесе әртүрлі толқындардан қалады. Яғни бұдан бұрын біз омеганың екі пи нью екені белгілі. Олай болса лямбда деген С көбейтілген период. Бұдан периодтың кері шамасы нью екенін алатын болсақ, лямбда екі пи С бөлінген омегаға тең болады. Ал дененің энергетикалық жарқырауының спектрлық тығыздығын dr омега арқылы белгілетін болса, ол d омега, яғни омегадан омега плюс d омега аймағында жатқан энергетикалық жарқырау. А dr лямбда бұл сол сияқты лямбда, лямбда плюс d лямбда аймақтағы. Ал dr ню сәйкесінше ню, ню плюс d ню аймағы. Енді абсолют қара дененің сәуле шығарғыштық қабілеті деген ұғым бар. Бұл R омега төмен белгіленеді және DR омега бұл D омегаға тең болады, ал R ньюті бұл DR ньюті неге тең болады.
Сәуле шығарғышты қабілет деп отырғанымыз дененің бірлік ауданының бірлік уақытта бірлік жиілік интервалында шығаратын энергиясы. Толқынымыздың арқылы да бұны келесі өрнек түрінде түрлендіруге болады. Енді денелердің жарық жұту қабілеті А ньютон әрпімен белгіленеді, немесе А лямбда Т, А омега Т. Бұл шама энергияның бірлік уақытта дененің бірлік ауданында жиіліктері ню және ню плюс д ню интервалында жататын электромагниттік толқындардың энергияларының қандай бөлігі дененің жұтылатындығын сипаттайды. Олай болса, А жұтқыштық қабілеті ДФ лямбда по ДФ лямбдаға тең болады. Бұл жердегі ДФ омега немесе лямбда дегеніміз денеге келетін энергия, а ДФ штрих омега деп отырғанымыз дененің жұтатын энергиясы. Яғни денеге түскен энергия мен оның жұтатын энергияларының қатынасы жұтқыштық қабілетті береді. Барлық жиектегі жарықты толығымен жұтатын денені абсолют қара дене деп атайды. Яғни кез келген температурада өзіне түскен барлық сәулелерді талғамай жұтатын дене. Олай болса, ол үшін жұтқыштық қабілет бірге тең болады, өйткені оның жұтатын энергиясы мен оған түскен энергияның шамасы тең болады. Сұр дененің жұту қабілеті барлық жиілік үшін бірдей, тек дененің температурасы мен материалына тәуелді және бірден кем болады жұтқыштық қабілеті. Яғни егер дененің жұтқыштық қабілеті бірден күші болатын болса және ол тұрақты болатын болса, мұндай денені қара дене емес, сұр дене деп атайды. Енді абсолют қара дененің моделіне келетін болса, бізде абсолют қара дене, яғни толығымен энергияны жұтып алатын дене табиғатта кездеспейді. Сондықтан оның эталон ретінде мынандай іші қуыс денені айтады, кішкене тесігі бар. Осы тесіктен электромагниттік сәуле, яғни жарық түскен кезде, ол осының ішінде бір қабырғадан бір жақтан екінші жаққа қарай шашырайды, яғни шағылысады. Әр шағылысқан сайын ол өзінің жарық энергиясын азайтады, сәйкесінше ол осы дененің ішінен шықпай қалады. Сондықтан осындай денені абсолют қара дененің моделі ретінде қарастырады. Енді келесі Киркхофтың заңдарына келетін болсақ, R лямбда Т-ның A лямбда Т-ға қатынасы R лямбда Т А-ны береді. Бұл сәуле шығарғыштық қабілетінің жұтқыштық қабілетіне қатынасы дененің табиғатына тәуелді емес, ол барлық дене үшін жиілік пен температураның функциясы болып табылады. Және абсолют қара дененің сәуле шығарғыштық қабілеті деп аталады. Ал Стефан Больцман заңына келетін болсақ, R дененің энергетикалық жарқырауы сигматының 4 дәрежесіне тең болады. Бұл жердегі түде отырғанымыз температураның 4 дәрежесі. Ал сигма бұл Стефан Больцман тұрақтысы деп аталады, және ол 567 оның минус 8 дәрежесі ватт бөлінген метр квадрат келвиннің 4 дәрежесіне тең. Абсолют қара дененің сәуле шығарғыштық қабілетінің толқын ұзындыққа тәуелділігі экрандағы графикте көрсетілгендей, яғни оның максимум сәйкес келетін температуралары бар. Яғни белгілі бір температураларда сәуле шығарғыштық қабілет үлкен мәнге ие болады. Келесі Веннің ығысу жаңы, яғни лямбда М тең Б бөлінген Т. Бұл жердегі Б Венн тұрақтысы деп аталады, 2,09 оның минус 3 дәрежесі метр көретілген келвинге тең болады. Яғни абсолют қара дененің сәуле шығарғыштық қабілетінің максимумына сәйкес келетін толқын ұзындығы оның температурасына кері пропорционал болады. Абсолют қара дененің сәуле шығарғыштық қабілеті ішінде Рейле-Джинс формуласы орындалады. Яғни R ньюты абсолют қара дененің сәуле шығарғыштық қабілеті 2π ню квадрат
бөлінген С квадрат, К атаға тең болады. Реле-джинс формуласы тәжірибемен тек төменгі жиілікке сәйкес келеді. Классикалық физикада кез келген жүйенің энергиясы үздіксіз өзгереді. Планктың кванттық гипотезасына сәйкес электромагниттік сәуле шығару үздіксіз атомдар түрінде емес, энергиялық жеке порциялар түрінде болады. Яғни E0H неге тең болады. Бұл жердегі H деп отырғанымыз Планк тұрақтысы. Егер осы жерде ν/c бөлінген лямбда арқылы түрлендірсе, сонымен қатар немесе омега бөлінген, оны омега бөлінген ν/π арқылы түрлендірсек, H сызықша бөлінген омега шығады. Яғни бұл жерде H сызықшасы бар, H бөлінген ν/π-ге тең болады. Олай болса, бұл теңдеуден H деп отырғанымыз Планк тұрақтысы деп аталады, және ол 6,63, оның минус 34 дәрежесі джоуль секундқа тең болады. Сәуле шығару энергиясы эпсилон n тең n көбейтілген эпсилонның. Ал бұндағы n деп отырғанымыз ол бүтін сандар. Келесі Планк формуласына келетін болсақ, R ν/t 2π ν квадрат бөлінген c квадрат көбейтілген H ν бөлінген n-ның H ν бөлінген ν дәрежесі минус 1-ге тең болады. Эйнштейн гипотезасы бойынша жарық кеңістікте шашырайды, таралады және денелер оны жеке энергиялық, яғни кванттық порциялар түрінде жұтады. Электромагниттік сәуле шығарудың кванты фотондар деп аталады, яғни бұл жарықтың кванты. Фотонның энергиясы эпсилон H ν-ге тең болады. Бұл бір фотонның энергиясы. Немесе оны жарықтың энергиясы mc квадратқа тең деп есептеуге де болады. Бұдан ν деп отырғанымыз c бөлінген лямбда, яғни фотонның энергиясы келесі түрде е тең hc бөлінген лямбда түрінде де жазуға болады. Енді осы екі өрнектен H ν тең mc квадрат m-ді біз массасын табатын болсақ, фотонның ол H ν бөлінген c квадратқа тең болады. Ал импульсын табатын болсақ, импульс деген масса мен жылдамдықты көбейтіндісі, олай болса эпсилонның c-ға қатынасына тең болады. Эпсилон дегеніміз H ν, ν-дің орнына c бөлінген лямбданы қойсақ, H бөлінген лямбда бұл фотонның импульсының теңдеуі. Затқа электромагниттік толқындардың түсуі нәтижесінде одан электрондардың ұшып шығу құбылысы фотоэффекті деп аталады. Фотоэффекті құбылысын зерттеген Сталедов оның бірнеше заңдылықтарын ашты. Яғни және ол зерттеген құрылғы фотоэлемент деп аталады. Фотоэлемент катодтан және анодтан тұрады. Катодтың бетіне электромагниттік сәулелер түскен кезде әрбір фотонның энергиясын алған заттағы электрондар одан заттың бетіне ұшып шығады, егер энергия жеткілікті болса. Яғни бұл құбылыс фотоэффекті құбылысы деп аталады. Экранда суретте көрсетілгендей түскен жарықтың энергиясын алған электрондар заттың бетіне шығады. Енді сыртқы фотоэффект үшін энергияның сақталу заңы орындалады. Яғни түскен әр фотонның энергиясы, яғни H ν-ді алған электрон металдың бетіне шығады, шығу жұмысын жасайды. Және егер одан энергия қалса, ол B жылдамдықпен ұшып кетеді. Яғни mv квадрат бөлінген 2 энергияға ие болады. Енді осы жерде H ν0 H шығуды береді. Яғни егер шығу жұмысы, фотонның түскен энергиясы тек шығу жұмысына тең болатын болса, онда ол дене металдың бетіне, электрон металдың бетіне шығады, бірақ одан әрі қарай ол жылдамдықпен ұша алмайды. Бірінші теңдеу де экрандағы бұл сыртқы фотоэффект үшін Эйнштейн теңдеуі деп аталады. Сонымен қатар осы шығу жұмысына сәйкес келетін толқын ұзындықты фотоэффектінің қызыл шегі деп атайды. Лямбда қызыл. Өйткені бұл толқын ұзындықтан өзгеше мәнде
яғни бұл толқын ұзындықтан үлкен болса, электрон металдың бетіне шыға алмайды, яғни шығу жұмысына жетпейді. Ал егер кіші болса, бұл толқын ұзындықтан онда, ода кішкене энергия артылып қалса, ол жылдамдықпен қозғалысқа ие болады. Сондықтан осы тек қана лямбда шығу жұмысына сәйкес келетін толқын ұзындық фотоэффектінің қызыл шегі деп аталады. Өйткені ол қызыл жарықтың толқын ұзындығына сәйкес келеді көбіне. Ал шығу жұмысы берілген зат үшін тұрақты шама. Сонымен қатар электрондар металдың бетінен ұшып шыққан кезде, катодтың бетінен ұшып шыққан кезде ол анодқа қарай қозғалысқа ие болады, яғни электрлік зарядтардың бағытталған реттелген қозғалысы ол электр тоғын тудырады. Бұл топты фототок деп атай. Алғашқы кезде фототок өсе бастайды, бірақ интенсивтілік тұрақталған кезде жарықтың бұл қанығу мәніне жетеді және тұрақталады. Бұл мәнді фототок қанығу тоғы деп атайды. Бұл кездегі ЕУ тежеуші МВ квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Яғни сыртқы фотоэффект үшін Эйнштейн теңдеуінде МВ квадрат бөлінген 2-нің орнына біз ЕУ теңдеуін қоя аламыз. Келесі біз қарастыратын құбылыс бұл Компсон эффектісі. Яғни Компсон эффектісінде рентгендік сәулелер жылдам электрондарды затпен тежегенде электронның кинетикалық энергиясының сәуле шығару энергиясына айналу нәтижесінде пайда болады. Яғни рентген сәулесі электрондармен соқтығысқан кезде ол өзінің бағытын өзгертеді. Міне экранда. Рентген сәулелері кез келген затпен шашыратқанда, шашыраған сәулелерде бастапқы толқын ұзындығы лямбда шығарумен қатар үлкен ұзындықтағы лямбда штрих толқындар кездеседі. Яғни экранда көрсетілгендей, электромагниттік сәуле рентген сәулесі электронмен соқтығысқан кезде электрон өзінің толқын ұзындығын өзгертіп бір бағытта, ал рентген сәулесі басқа бағытта экрандағы суретте көрсетілгенде қозғалысқа ие болады. Осы кезде энергияның импульстің сақталу заңдары жазу арқылы рентген сәулесінің соқтығысқанға дейінгі және кейінгі толқын ұзындықтарын қарастыратын болсақ, соқтығысқаннан кейінгі толқын ұзындық соқтығысқанға дейінгі толқын ұзындықтан үлкен болады. Және екеуінің айырмасы дельта лямбдан береді. Ол h бөлінген m0-сі 1 минус косинус тетаға тең болады. Бұл жердегі тета деп отырғанымыз рентген сәулесінің шашырау бұрышы. Енді рентгендік фотонның тоңғыштықтағы электрон арқылы серпінді шашырауы, яғни олардың импульстарының өрнектерін жазатын болса, соқтығысқанға дейінгі рентген сәулесінің импульсі h нью 0 бөлінген c. Ал соқтығысқаннан кейінгісі h нью бөлінген c, ал электронның импульсі пе. Осы импульс дейінгі электрон мен рентген сәулелерінің импульстарының қосындысы мен соқтығысқаннан кейінгі импульстарының қосындысы импульстің сақталу заңы бойынша бір-біріне тең болады. Сонымен қатар дейінгі олардың энергияларының қосындысы энергияның сақталу заңы бойынша соқтығысқаннан кейінгі энергияларының қосындысына тең болады. Осы теңдеулерді ары қарай ашып жазу қорыту арқылы біз толқын ұзындықтың өзгерісін дельта лямбдан таба аламыз. Яғни ол 2 лямбда Компсондық 1 минус косинус тетаға тең болады. Яғни біз жаңа алдыңғы теңдеуде көрсетілгендей h бөлінген m0c шамасы лямбда Компсондықты береді. Өйткені бұл шама тұрақтыларға тәуелді болғандықтан оны есептеп табуға болады. Және ол 2.426 оның минус 12 дәрежесі метрге тең болады. Сонымен қатар өрнекті түрлендіріп, бұл жердегі 1 минус косинус теттіні 2 синус квадрат тетті бөлінген 2-мен түрлендірсек, келесі өрнекті алуға болады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ, абсолют қара дене дегенді қалай түсінесің? Екінші сұрақ, план формуласын жазыңыз. Үшінші сұрақ,
Атомның энергиясы, импульсы, массасының формуласын жазып көрсетіңіз. 4-ші сұрақ. Қандай құбылыс фотоэффекті деп аталады? 5-ші сұрақ. Фотоэффекті дегеніміз не? Осымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.